Орал өңірінде барымташылар тобы ұсталды. Қылмыскерлер бірнеше айдан бері Батыс Қазақстан мен Атырау облыстары шектескен елмекен аумақтарына жылқы ұрлап келген. Тіпті далада жайылып жүрген малды мылтықпен атып сойып алатын болған. Ұрыларды анықтау оңайға соқпады. Ол үшін арнайы жедел шара әзірленіп, бірнеше күн бұрын барымташылар құқық қорғаушылардың құрығына түсті. Мал ұрлығы жасаған үшін облысымыздың 3 азаматы ұсталды. Олар қазіргі таңда қамауға алынып, тағы да ашылмаған мал ұрлықтар фактілері бойынша тексерілуде. 188-де бір бабымен іс қозғалып, іс тергелуде.